Сәлеметсіздер ме, құрметті білім алушылар. Назира Хасантаева YouTube каналына қош келдіңіздер. Бұл видеода біз сіздермен квадрат теңсіздіктерді интервалдар аясы арқылы шығаруды осы нақты 4 мысалмен қарастыратын боламыз. Видеоның соңына дейін мұқият қарап үйреніп алыңыз. Ал бастайық. Біріншісі, берілген квадрат теңсіздікті алдымен берілген сол күйі көшіріп жазып алып, оны тең 0 деп қарастырып, кәдімгі квадрат теңдеу сияқты түбірлерін тауып алыңыз. Бұл жерде енді біз x квадраттың алдындағы санға бірден өзге сан болғандықтан дискриминантпен есептегеніміз тиімді. Демек, b квадрат азайтылған 4ac формуласын қолданып сан мәндерін көріп шықтық. Дискриминантын тауып аламыз. Бұл жерде бізде дискриминант 49-ға тең және ол 7-нің квадраты. Жазып қояйық, өзімізге керек болады. x1 минус b минус түбір астында дискриминант еді, ол жерге жай ғана 7 деп жазамыз. 2 көбейтілген а. Сонымен есептейтін болсақ, минус 16-ның 4-ке қатынасы түбіріміз біреуі дайын минус 4-ке тең екен. Екіншісі, дәл осы өрнекті плюс күйінде көшіріп жазамыз. Сонымен есептейтін болсақ, бұл минус 4-тен 2 немесе қысқартып жүретін болсақ, минус 2-ден 1 деген түбір шығады. Екі түбірді де тауып алғаннан кейін интервалдар әдісінде сан өсін белгілеп, бізде теңсіздік белгісі қатаң түрде болғаннан кейін екі түбірді де ешқандай ішін боямай белгілеп аламыз және сол жағына кішісін, оң жағына үлкен түбірді белгілеп алып, аралықтарға бөлеміз. Бізде 3 аралық шығады. 3 аралықтың да таңбаларын зерттеп шығуымыз керек. Енді оны зерттемей-ақ бірден белгілеудің әдісін үйреніп алыңыздар. Егер x квадрат алдында тұрған таңба оң таңба болатын болса, онда бірден оң жақтан плюс, минус, плюс деп таңбаларын қойып шығып, ары қарай жауапты іздестірсеңіз болады. Бізде сұрап тұрғаны үлкен аралық еді, демек плюстарды штрихтаймыз және сол аралықты жауап ретінде жазамыз. Сонымен жауабы минус шексіздіктен минус 4-ке дейін және минус 2-ден 1-ден плюс шексіздікке дейін. Бірінші есеп дайын. Екінші есепті бастайық. Бұл біріншісіне қарағанда оңайлау, өйткені бұған түбірлерін табу үшін бірден бие теоремасын қолдансақ болады. 12-ні көбейтшіктейтін болсақ, мысалы 3 пен 4 деп алайық. Және минус 12 шығу үшін, ал қосқан кезде 1 шығу үшін біз минус 3 деп алсақ болады. Тексеріп көрейік әлі де. Минус 3 пен 4-тің көбейтіндісі минус 12, екеуінің қосындысы 1, қарама-қарсы таңбамен апарып қойдық, минус 1-ге тең болды. Демек, түбірлерін тауып алғаннан кейін аралыққа бөлеміз. Бізде 2 түбіріміз бар, ал теңсіздік белгісі қатаң емес болғандықтан нүктелерімізді ішін бояп белгілейміз. Сол жаққа кішісі, оң жаққа үлкен түбірді аралыққа бөлеміз. Таңба бұл жерде де x квадрат алдында таңба оң таңба болғандықтан плюс, минус, плюс деп белгілеп аламыз. Бізге керегі кіші, демек минусты штрихтаймыз. Жауабын жазамыз. Іші боялып деген сөз, демек тік жақша қойылады, минус 3-тен 4-ге дейін. Екінші есепті дайын. Үшінші есептің берілгеніне қараңыздар. Бұл есеп алдыңғы екеуінен де оңай, өйткені әр жақшаны бөлек-бөлек 0-ге теңестіріп, бірден біз түбірлерімізді таба аламыз. Сонымен бірінші түбіріміз 3-ке тең, ал екінші түбір минус 2-ге тең екен. Сан өсінде оларды белгілейік. Алдымен ішін бояйтындығымыз теңсіздік белгісінен анық болып тұр. Сол жаққа минус 2, оң жаққа 3 аралыққа бөлеміз. Бұл жерде де 2x-іміздің де алдында тұрған таңба оң таңба болғандықтан оң, теріс, оң таңба деп алып, бізге керекті плюс аралықта штрихтаймыз да жауапқа жазамыз. Сонымен жауабы минус шексіздіктен минус 2-ге дейін. Есте сақтап қалыңыздар, шексіздіктердің жақшалары әрқашанда жай жақша болады. Сонымен үшінші есептің де жауабы дайын. Төртінші есепті бастайық.
Төртінші есептің берілгеніне кішігірім өзгеріс енгіземіз. Өйткені біз x айнымалысын бірінші жазып алғанымыз өзіміздің есебіміздің тез шығуына көмегі зор. Минус таңбаның 7-ның минус таңбасын шығарып жібердік. Сол себепті де 8-дің алдына минус таңба қойылды. Егер жақшаларды ашып жүретін болсақ, бастапқы қалпына қайтады. Ары қарай осы минус таңбадан құтылу үшін енді біз берілген теңсіздігімізді минус 1-ге бөліп жібереміз. Сол кезде біз сол жағында тұрған минустан құтыламыз. Оң жағында 0 өзгеріссіз қалады, өйткені 0-ді кез келген санға бөлетін болсақ, бәрібір 0. Ал енді теңсіздік таңбасы қарама-қарсысына ауысады. Бұл сіздерге осы уақытқа дейінде белгілі ескерту еді. Оны естен шығармауымыз керек. Ары қарай енді әр жақшаны жеке-жеке 0-ге теңестіріп алып, түбірлерін тауып аламыз. Бірінші түбіріміз 8-дің 7-ге қатынасы екен, екінші түбіріміз 7-ның 2-ге қатынасы. Осы екі түбірімізді теңсіздік белгісі бізде кіші деп тұр. Ішін боямай белгілеп аламыз. Алдымен 8-дің 7-ге қатынасы, одан кейін 7-ның 2-ге қатынасы. Үш түрде аралыққа бөлеміз. Осы жерде біздің берілгенін түрлендіріп алғанымыздың көмегі тиеді. Бірден плюстан бастай берсек болады. Бізге керек аралық үлкен. Сонымен жауап минус шексіздіктен 8-дің 7-ге қатынасына дейін және 7-ның 2-ге қатынасынан плюс шексіздікке дейін. Төртінші есептің де жауабы дайын. Сонымен, құрметті білім алушылар, сіздерге көрсетілген есептер барлығы түсінікті болды деп ойлаймын. Әлі де сұрақтарыңыз болса, түсінбей қалған жеріңіз болса, комментарийге жазып қалдырыңыздар. Барлықтарыңызға сәттілік.